Matematiklerime hürmetli benim 3. sınıf okurlarım, ben bugün sizlere 3. sınıftan yani matematik hesabından 118. sabah razıriyattan yigir etapta mütü arkalı yaz başa köpeytir және bölü algoritma деген takıpken tanısından olsa takıpka sege sen de tağlı Kazakistan'ın körnekli kompozitorlarından tanısı balasındır. Әрі есеп шығарамыз, әрі kompozitorlarından kişkene tanısıp шығарамыз. Bu yerde 4 kompozitor belirgen, olsa belirgen kompozitorlardın, yani дұрыс есептесең Қазақстанның белгілі композиторларын аттарын білетін боласың, олар қандай шығармаларымен танымал болғандығын анықта деп тұр. Ал яғни мына жерде есептің жауабын шығарсақ, сол есептің жауабына сәйкес жауаптар осы, яғни суретте мысалы мына есепті шығарсаңдар бірінші есепті Мұқан Төлебаев дегенді табуға болады. Келесі есепті шығару арқылы Шәмші Қалдаяқовтың суретін табуға болады. Сол сияқты әр бір есеп арқылы мына жерден тұлғаларды анықтап отырамыз. Ал қараңдар, біріншісі, яғни 4-ті 19-ға көбейтіңдер дейді. Баған түрінде көбейтіп, біреуін көрсетемін. 19 көбейген 4. 4-ті 9-ға көбейтем 36, 3-ті есе сақтаймыз, 6-ны жаздым, 4-ті 1-ге көбейтем 4, оған 3-ті қостым. 7, яғни мына жерде 76 деген сөз. Өзі стрелкамен көрсетіп қойған, көрдіңдер ғой. 4-ті 20-ға көбейттік, 80. Баған түрінде көбейтіп есептегенде 80-ден 4-ті азайттық 76. Яғни 76 дегендегі Мұқан Төлебаев екен. Міне ол 76-да. Көріп тұрсыңдар ғой, иә? Келесі. 3-ті 19-ға көбейтеміз. 3-ті 19-ға көбейтсе қанша шығады оқушылар? Тексеріп көреміз. 19 көбейген 3. Баған түрінде көбейтеміз. 3-ті 7-ге 9-ға көбейтсек 27. 7-ні жазамыз. 2-ні есте сақтаймыз. 3-ті 1-ге көбейтеміз. 3. Оған 2-ні қосамыз. 5. 57. 57. Ал енді мына жерде негізі сан берілу керек. Сендерде егер сан берілген болса, сол санға көбейтіп, мына жерге жауабын шығарасыңдар. Сол шыққан жауаптан қаншаны азайтсақ 57 болады. Соны жазасыңдар. Я болмаса мына жерге де сан берілген болу керек. Түсінікті ғой, иә? Я болмаса өздерің қосымша есеп құрастыруларыңа болады. Мысалы, 3-ті қаншаға көбейтеміз оқушылар? Мен мысал ретінде бір есеп жаза салайын. 3-ті 20-ға көбейтейік. Сонда 60 шығады. 60-тан 3-ті азайтамыз, 57 шығады. Осындай бір есеп құрастырып бердім мен. Егер сан берілмеген болса, осылай өздерін жалғастыруларына болады. Яғни 57-де Шәмші Қалдаяқов екен. Шәмші Қалдаяқов қаяқта тұр? Міне 57. Яғни Шәмші Қалдаяқовтың суреті мынау деген сөз. Келесі Ахмет Рубанов. Ахмет Жұбановты анықтаймыз. 4-ті 39-ға көбейтеміз. Яғни 39 көбейген 4 деп аламыз. 4-ті 9-ға көбейтеміз 36. 3-ті сақтаймыз есімізде. 4-ті 3-ке көбейтеміз 12, оған 3-ті қосамыз 15. 156. 156. Ал енді мына жерде сан берілген болса, сол санға сәйкес орындайсыңдар. Егер сан берілмесе, онда мен көрсеткен есеппен орындап шықсаңдар болады. Мысалы, 4-ті 40-қа көбейтеміз. 160 шығады. Одан азайтамыз 4-ті, сонда 156 болады. 156 деген қай жерде көрсетілген? Міне. Ахмет Жұбанов деген мынау кісі екен, яғни суретте. Көріп тұрсыңдар ғой. Келесі Евгений Брусиловский деген. Яғни 3-ті 49-ға көбейтеміз. 49 баған түрінде көбейту 3. 9 3-ке көбейттік 27. 2-ні есте сақтаймыз. 3-ті 4-ке көбейттік 12, оған 2-ні қостық 14. 147. 147 міне. Енді 3-ті 50-ге көбейтіп, мына жерде сан берілсе берілген санмен орындайсыңдар, берілмесе мен сияқты бір есеп сан қойып есептер шығарып осы 47-ге келтіруіміз керек, 147. 3-ті 50-ге көбейттім 150, азайтам 3, сонда 147. Ол міне, яғни мына жақта тұр. Көрдіңдер ғой, иә? Түсінікті ғой. Осылай баған түрінде есептеп, сендер видеоны ортадан тоқтатып, әрбіреуін тексеріп, өздерің орындап, өздерінің тексерулеріңе болады, жауаптарын тексеріп көрулеріңе болады. Келесі есепке көшеміз. Келесі есеп, яғни екінші есеп, есепте тексеруді орында дейді. Бұл жерде де дәл солай баған түрінде есептеледі, яғни 324-ті 3-ге көбейтеміз. 324 көбейген 3. 4 көбейттік 12, 1-ні есе сақтаймыз, 3, 6, 11, 37, 9, 9, 72. Көріндір ғой, баған түрінде қалай есепті көрейтін. Баған түрінде бөлеміз 257-ні. 252-ні 7-ге бөлеміз. 2-ні бөле алмағандықтан 25-ден аламыз. Ол деген сөз 3, 21 болады.
Azaytamız 4 bolat, ana 42, 6 bolat, 42 bolat, azaytamız 0 bolat, 36 ekin okuşlar. Sender de dəl solay çıksa, yani durs degen söz. Sender videonu toxtatıp koyup, osu yerden birinci özden orındak koyunlar, kiyin menin şarağımı men tekserip görsenler bolar. Yani cevaplarını tekserip görsenler, sol kezde özlerinin şamalarını da anıqtaysınlar. 531'de 9'a köbeytemiz, bölemiz, 53'nin içinde kança 9 var? Kança var? 6 ауышқа ма? Шықпай, 5 еуі бар. 45 болады. 13-тен 5-ті азайтсақ 8, 81, мына жерде 9. 81 болады, 0, 59 екен. 59, міне, оқушылар. Келесі, яғни 786. 786-ны 2-ге бөлесіңдер, сол кезде жаңағыдай баған түрінде бөліп шығасыңдар. 3, 300. 786 bölüngen 3 de alayık. Bu yerde 2 var, 6 de alamız. 1, 8, 9 var. 18, 9 emes bu yerde 6 var. 6 bolat. 18, 0 bolat. 6, bu yerde 2 var. Sonda 262. Ne için 62? Tekser bölük daha bir et. 786, 786 bölünen 2. Bunların içinde 3 var. 6 bolat, azaytamız 1 bolat. 18. 2 degendikten 2'ye bölüp durğandıktan 9'dan bolat. 9 2 köpettik 18. Azaytamız 0. Ana jerde 6. 6'nın kançası var? 3'ü var. Demek 6 çıkat. Sonra 0. 393. 393. Yani dürüst oldu oğuzlar. Oselay, yani her bölümümüz esep şoğumuz gerek. Yani kişkene bir esepti şağırgandan keyin oranına koyup esepte her bir eseptin dürüst dürüst emestigin tek seri bilip körümüz gerek şağırgan esepimizde. Kelesi 528'i 4'ke bölümümüz. 528 bölümden 4. 5'nin içinde bir evi var. 4. Azaytan 1 bulat. Ama 2 min 12 ol 3 evi var degen söz. Azaytan 0. 8'in içinde 2 evi var. 8 azaytan 0. Sonda cevabı 132. 155'te bölemiz 5. Köbeytemiz 5'ke. Köbeytu 5. Ötte keremet sandı et boyuz de. 25, 5 üçer 2'ni esi saklayımız. 25, oğan 2'ni qosamız. 27, 2'ni tağı esi saklayımız. 5'ke 1'de köbeytemiz 5, oğan 2'ni qosamız. 7, 775. Tekser көрінді сендерде 775. Түсінікті ғой, осылай орындаймыз. Келесі теңдеулер берілген. Мен енді мына көбейту бөлуді бір рет баған түрінде көрсетіп берейін дедім. Ал негізінде бұл баған түрінде көбейту бөлу сендер үшін қиын емес деп ойлаймын. Келесі есеп теңдеу. Бұл жерде күрделі теңдеу берілген. Күрделі теңдеуді шешу үшін бірінші мына амалды орындауымыз керек. X қосу 325 Тен 189 4-кө көбейтеміз. 189 көбейген 4. 4-ті 9-ға көбейтіп 36. 3-ті есе сақтаймыз. 4-ті 8-ге көбейтіп 32. 13-ті қостық 35. 3-ті есе сақтаймыз. 4, 3 пен 7. 756. 756. X-тен 756 азайған 325 болады. Azaytamız 325'te. 6'dan 5'te azaytık 1. 5'ten 2'ne azaytık 3. 7'den 3'te azaytık 4. 431. X'ten 431. Tekser görsene de boladı. Oruna gelip tekser. Her bir cevabını dost dursu emestikten tekseri mümkünçülüğümüz var. Yani 189 4'e köbeytken men 431'e 325'te kosman dursu çıkamam. Bağın tümde kosup çıkarsak olup 325 kosup görem. 16, 15, 17. 756. 756'ını bölemiz 4'ke. Tek seri ucumuzun jürgüzü batın. Sender de solay tek seri bölgelerim anıqtık körsenler bulat. 1 ev bulat. Sonra 4, 3, 35 bulat. 35'nin içinde 8'i var. Yani 32 bulat. Bu yerden 3, 36 bulat. 9. 189. Bine 189 çıktı. Demek dürüst cevap ekan. Kelesi esep tağı sonday teңдеу 900 azayğan x teng 129 4-ge köbeytemiz. 129 köbeygen 4. 4-ti 9-ga köbeytip 36, 3-ti 5-ge saqtaymız. 4-ti 2-ge köbeytip 8, 13-ti qostum.
11 bire yani mnacede 1 kalıp 4 bire gövittim 4 o 11 basın 5. 516 degen cevap çıkar ekin. Al endi 516 mna jerge jazılat. X'de tabu üçün X teng 900'den ülkenden kişisin azaytamız. 900 azaygan 516. 900'den 516'ını bağan türlü azaytamız. Sol kezde mnau karza kelemiz birden. Mna jerde 10 bulat. 10'dan 6 azayttık 4 çıkart. Mna jerde 9 kalgan. Jana 1 alıp birim 10 bulduk. Ondan 1 ayka 1 karz aldık. Sonra 9, 9'dan 4 azayttık 8. Mna jerde 8 kalgan. 8'den 5 azayttık 3. 384. X'den 384. Kalay tekselemiz. 900'den 384'te azayttık göremiz. 384'te. 10'dan 4 azayttım 6, 9'dan 8 azayttım 1, mına jerden 1 karz algam 8, 15 болот 516. 516 деген мине 516'ны бөлүп көрөмүз 4'ке. Тексерүү жумушу яны 4'те 1'ү бар. 4'те мына жерде 1 1 болот, сонда мына жерде 2'ү бар. 8 болот, 3 болот, 36 9 болот, 129. Мине 129 чыкты. Демек 384 дегенбиз дурус экен. Түшүнүктү ой, осылай тексерүүгө болот. Мен тексерип көрсөтүп берип отурмун азыр сендерге түшүнүктүү болуу үчүн. Келеси өрнөктөрдү курастырып жаз, алардын мээнин таап дейди. 23 саны 23 жана 77 сандарынын кошумчасын 3 эсе арттыр дейт. Ягъни булай болот. Биринчиси 23 кошуу 77 көбөйгөн 3 болот. Осылай айтып тур. Айтылган сөз осылай курастырылат, яны өрнөк. 23 жана 77 сандарын кошуңуз. Экөөн кошсаңыз, бакан түрүндө кошуп, сендер тексерсеңдер болот. 23'ке 77'ни кошсам 100 чыгат. Ону көбөйтөм 3'ке 300 чыгат. Түшүнүктүү ой. Келеси 500 жана 120 сандарын айырмасынан 25 жана 4 сандарын көбөйтүнсүн азайт. 500 және 120 сандарын азайтыңыз. 120 сандарын азайтысынан 25 және 4 сандарын көбейтісін алайт. Азайтамыз 25 көбейту 4 дегенде. Сонда 500-ден 120-ны азайтсақ қанша шығады оқушылар? 380 шығады. Одан азайтамыз 25-ті 4-ке көбейткенде. Ол екен көбейтсек 100 шығады. 380'den 100'de azaytsak 280 çıkart. Bağan türünde oranlandar sender. Benim çağırgan cevabı men tekser balasındar. Örnekten kurastırılıp türü dəl osulay bolat. Sender bağan türünde oranlandar tekser köresindir. 35 sene 3 sandarın köbeytinsin ne? 410'lık kos. 35 köbeygen 3 kos olan 410. 35'i 3'e köbeytsek 115 bolat. 115'ke 410 қосамыз. Сонда 525 шығады. Яғни 90 105, яғни 105 болса 515. Баған түрінде есептеп тексеріп көріңдер. Яғни мына екеуін көбейтіндісі 35-тің 3-ке көбейгені 105-ті береді. Оған 410-ды қосамыз, 415 шығады. Түсінікті ғой оқушылар. 515, 400 емес. 996 және 3 сандарының бөлінісінен 150'ді азайт. Яғни 996 бөлінген 3 азайған 150 деп аламыз. Сонда 996-ны бөлеміз 3-ке. 300 қанша шығады бұл жерде? 3 болады. 9 азайтып 0 9 3 болады. 9 0 болады. 6 2 332 шығады екен. 332. 332'ден азайтамыз 150'ді. 332'den 150'de azaytamız. Azayt deyip dur. 2'den 0'de azayttık 2. 3 jetpey. Sonuqtan 13. 13'den 5'de azaytamız. Ol kezde 8. Mına jerden 1'de alğamız. 2. 2'den 1'de azaytsaq 1. 182. Bunu tekseruge bolat. Keri esep bolup 182'ye 150'de qosu arqalı. Sonda 332 çıksa durs degen söz. Kelesi 126 jäne 2 sandan köbeytse 126 köbeygen 2. 65'te azayt. Azaytamız 65'te. 126'nın 2'ye köbeytsek 252. Azaytamız 65. Bağan türünde ondan da sendir. 252'den azaytamız 65'te.
2'den 5'i de azayt almayız. 12, 12'den 5'i de azaytsak 8 bolama 7 bolat. Mına jerden bir karz alğanbız, sonuqtan 4 boldu. 4'ten 6'ını azayt almayız. Bir karz altından alamız. 14, 14'ten 6'ını azaytsak 8. Mına jerde birev kalğan 1. 187. 187. Bağın türünde oranlar tekserip körsendir bolat. Mümkün azaytu kezinde kişkene katelikler bolsa, sender özlerin bağın türünde dustap alsandar bolat. Кейбір есептерде менде шатасулар болуы мүмкін. Ауызша есептеу кезінде мен сендерге ең бастысы жолын көрсетуімін, яғни қалай орындалады. Сол жолын сендер тексеріп көріңдер әрине. Бұл дайын жауап екен деп дайын солай жазуға болмайды. Мен қалай жазылады, қалай орындалады, сол ретіні көрсеттім. Ал жауабы үшін кепілдік берілмейді. Яғни жауабын сендер тексеріп көресіңдер. Кейбір есептерде cevabın dürüst çıkarmağın bulunmam mümkün. Sonuçta ben orundalı retini gösterip senderge kalay orundalı sonu tüsündür beri oturmam. Yani bu yerde keybir hesaplarının cevabı dürüst çıkmağın bulunmam mümkün. Sender orundalı retini körüp aldığındar, en sol reti boyunca bir birlep tekserip şovların gerek. Kelesi hesap, yani 4. hesap bitti. Yende biz 5. hesap götemiz. 5-ci hesap. Өтте керемет бір есеп берілді. 5-ші есепті. Балаларға арналған музыкалық туындылар жинағында 70 шығарма бар. Оның 5-тен бірі. Ой, не берілген бұл жерде? Бөлігі берілген. 70 шығарманың 5-тен бірі Қазақстанның авторлардікі. Ал қалғаны әлемдік классика шығармалары. Жинаққа қанша әлемдік классика шығармалары енгізілген деп сұрап тұр. 70-тің қанша бөлігін табуымыз керек? 5-тен бірін табуымыз керек. 5-тен 1 деген сөз. Мен былай сызып көрсетейін. Мынау қанша бөлікке бөлінген дейді? 5-тен 1 деген сөз 5-ке бөлінген деген сөз. 1, 2, 3, 4, міне 5. 5 бөлік 1, 2, 3, 4, 5. Тең 5-ке бөлінген. Соның барлығын қоссақ қанша? 70 деп тұр. Міне 70, барлығы 70. Барлығы 70 теңдей 5-ке бөлінген. 70-ті бөлеміз теңдей 5-ке. Сендер қалай орындайсыңдар бұны? Яғни баған түрінде орындаңдар. Қанша болады? 14 шығады. 70-ті 5-ке бөлсек 14. Демек әрбіреу 14, 14, 14, 14, 14 болады. Сол 5-еуінің ішінде біреу ғана, міне мынау бір данасы. Қай жердікі? Қазақстандық авторлардікі. Демек қанша екен қазақстандық авторлардікі? 14 екен. 5-тен біреуі 14 екен. Оны қалай таптық? 70-ті 5-ке бөліп 1-ге көбейтеміз. 5-тен 1-і десе 1-ге көбейтеміз. 14-ті 1-ге көбейтсек, яғни 14 болады. Бір данасы деген үшін 2-ге десе 2-ге көбейтеміз. Яғни мына 2-ге деген сөз. Түсінікті ғой. Енді қалғаны шетелдікі деп тұр. Демек қаласаң 5-тен 4 деп аламыз. Қаласаңдар 70-тен 14-ті азайтамыз. 70 азайған 14. Бұл бірінші жолы. 70-тен 14-ті азайтамыз, 56 шығады. Баған түрінде орындаңдар сендер оқушылар. Мен сендерге шығарылу шартын көрсетіп отырмын. Сендер енді баған түрінде орындауды білесіңдер. Мен мәселе, яғни мынадай мәтінде есептер берілген, солардың шығарылу шартын түсіндіріп отырмын. Енді тағы бір жол бар. 14-ті көбейтесіңдер 4-ке. Бұл да екінші жолы. Яғни 56 шығады. Түсінікті ғой. Екеуінде де бірдей жауап шығады, бірақ екі жолмен орындадық. Келесі тапсырма, әр қайсысы 168 теңгеден 4 нота дәптері және бірдей екі қорап қарындаш сатып алынды. Олардың барлығы 1000 теңгеге төленді. Бір қорап қарындаш қанша теңге тұрады? 168 теңгеден 4 нота дәптер сатып алынды. Және екі қорап қарындаш сатып алынды дейді. Енді бұл жерде теңдеу құруға болады. Енді бір неше жолы бар бұларды орындауға. Мен теңдеу құру жолын көрсетіп берейін сендерге. Әр қайсысы 168 теңгеден 4 нота дәптер. 168-ді көбейтеміз 4-ке. Оған қосады және 2 қорап қарындашты. Бір қорап қанша екенін білмейміз. Қанша бір қорап? Білмейміз. Сондықтан 2х. Білмейтіндерді біз 2 көбейту х деп алдық. Барлығын қосса қанша шығады екен? 1000 теңге шығады екен. 1000. Дәл осы теңдеуді шығарсаңдар, мынаның жауап шығады. Бұл теңдеу құру тәсілі. Енді есеп бойынша орындап көрсетемін сендерге. 168-ді 4-ке көбейтеміз. 168 көбейген 4. 168-ді 4-ке көбейтіп көреміз оқушылар. Баған түрінде көбейтеміз. 168 көбейген 4.
8'e köbettik 32. 3'ün iyisi saptayımız. 4'te 6'a köbettik 24. 3'te 9'amız 27. Yani 2 ev kaldı bu yerde. Bizim esimizde 4. 2'ni kosam 6. 672. 672. 672. Yani 1000 tengenin 672 tengesine ne satıp alıptı? Moto dapkeni satıp alıptı. Şimdi kalan akşağı 2 korap karındas satıp alıp onu bilip birimiz koy. Demek 1000'dan azaytığımız 672'ni. Bağın türünde onlaymış 1000 azaygan 672. Bir qarz akelet, mına jerge beremiz, mına jerde 10, 9, 9, 0 boldu. 10'dan 2'ni azayttım 8, 9'dan 2, 7'ni azayttım 2, 9'dan 6'ni azayttım 3, 328. 328 çıkadı eken. Al endi kança dapker, kança korap? 2 korap. 1 korap sorap kalmış den. 2 korap. Yani 2, 328 eken. Demek mınanı bölemiz 2'ye. 328 bölüngen 2 boladı. 2'ye bölsek mına jerde 1 ev bar, 2 boladı. No 1, 12 mınau. Kança boladı? 6. 12 boladı. 8, 4 boladı. Sonda azaytamız 0 boladı. 164. 1 korap kança denge eken? 164 denge eken. Sürtte o ya. Al endi bul jerde okuşlar. Ana teңдеуді есептеп көруге болады. Бұл есеп сәл күрделілеу болады бұл теңдеу. 168-ді 4-ке көбейтесіңдер, сонда 672 шығады. 672 қосылған 2x тең 1000 деген енді бұл жерден 2x тең 1000-нан азайтамыз 672-ні. Бұл жерде 328 шығады. 2x тең 328. X'ti tabu üçün mına 2 mınayğa bölü bolup ötedi. 2 köbeytiw x koy bul jerde. 2 köbeytiw x dep alayınçı mına. Sonda x teng 328 bölüngen 2 boladı. X teng 328 2 bölsek 164 çıktı. Esepterdi muqiyat qaraŋlar. Her bir esepti özlerin esepdep körüŋler tekserip. Yani qosu azaytu köbeytiw bölü barlığında dur şoğu üçün sendir özleringe tekserip körüŋler. Мен сендерге шығарту жолым және қандай жолмен, қандай амалмен орындалатынын көрсетіп бердім. Келесі есеп. Келесі есеп, яғни керемет есеп келіпті. Сен дүкенге келдің, қандай заттарды және оларды қандай мөлшерде сатып ала аласың? Сұлба бойынша есеп құрастыр дейді. Болғаны 1000 теңге. Өздерің есеп құрастырсаңдар болады. Жаңағы есепке сәйкес құрастырсаңдар да болады, өздерің жеке бір есеп құрастырсаңдар да болады. Қалам. Дәптер. Мен мысал ретінде айтып отырмын, сендер өздерің орындайып басқа бір есеп орындасаңдар болады басқаша. Қалам біреуі 50 теңгеден. Біреуі 50 теңгеден. 5 данасын алды. 5 данасын. Сенің ақшаң 1000 теңге деп тұр. Мен мысал ретінде көрсетіп отырмын, сендер өздерің басқаша құрастыруларыңа болады. Менің көрсеткеніме қарап түсініп алып. Қаламның біреуінің ақшасы 50 теңге, 5 данасын сатып алдым дедім. Сонда 50 теңгеден 5-еуі 50 көбейту 5 болады. 250 теңге. Яғни 1000 теңгенің 250 теңгесі оқ. Яғни жатылып кетті. Дәптер біреуі, яғни 75 теңгеден деп алайын мен мысал ретінде. Біреуі 75 болатын болса, оның 4-еуі бар. 4'e bolatın bolsa 75'ni 4'e köbeytemiz. 75 köbeygen 4 teng 75'ni 4'e köbeytemiz. Bağan türünde köbeytingler 2 köbeytsek 150, 10 tağı 2 köbeytsek 300. Yani 1000 tengenin 250 tengesine kalan 300 tengesine dertler aldım. Yani kalganı kança dep tur. Kalganı tabu üçün 1000 azaytılgan, yani azaytuu jakşanın içinde 300 bin 250'nin kosması. Yani osu 2'nin kosu aldım boy men. Yani kostum boy. Osu 2'nin. 300 kosulan 250. Sonda jakşan işini orındap. Teng de ben tömenge tüstüm. 1000 tenge azaygan 550. Teng 1000'dan 550 de azaytan. 450 tenge. Kança tenge kalptı? 450 tenge. Menin esep kurastıru esepim. Yani kurastırgan esepim arkalı. Осылай орын алды. Сендер де осындай сандардың орнын ауыстырып, 50 теңге дегенге 100 теңге қоюларың мүмкін, 5 дана дегенге 4 дана деулерің мүмкін, я болмаса 10 дана деулерің мүмкін, бірақ 1000 теңгеден асып кетпеу керек. Түсінікті ғой, иә? Соған сәйкес есептер құрастырып, осындай шартуларыңыз болады. Келесі. Енді 3 зат бар. Мына жерде 2 зат алды. Бұл жерде 3 зат. 3 зат.
Nacede kitap. Birinci nemin kitap diye bulalım. Kitaptan bir tane. Bir kitap yani kaç tane sonuç sen aslında yazılmış gerek yani birincisi. Kitap. 400 denge de olayım. Bir kitaptan konu 400 denge. Bir tane aldım. Sosun bir kara bir defter aldım. Defter kaç denge? 75 deyip. Yazayım bu yerde de 75 deyip. Mümkün başkaça bulmam mümkün. Ben bulayım mısal ayetinde yazıp oturum. Onu 2 gün aldım. 2 gün deyip yazdım. Sosun kalam. Başka zat yazı olup kalam. 7 dengeden. Kaç alın derim? 3 tanesini deyip alayım. 3 tane. Şimdi 30 yerden hesap kurasıram. Hesap kurastırır için 400 dengeden bir tanesi. 400 denge bulalım. Çalıp konu. 75 dengenin 2. 75 köbeytü 2 bulalım. Sonda bu 150 bulalım. 50 dengeden 3. 50 köbeygen 3 bulalım. Sonda 150 bulalım. Şimdi osunun bağlı kosu 1000 dengeden azaytam. Demek 1000 azaytılgan rakşamın içinde 400 kosulgan 150 kosulgan 150 diye rakşan cevabımız deyin. 1000 azaytılan 400 ve 150'nin 150 olsam 300, 700 olur. 700. Al şimdi 1000'dan 700 azaysam 300 denge. Osunday bir hesapları kurastırsam var. Bu da okuşlar. Gördünler o ya. Bu misal retinde sizlerge. Kelesi hesap, yani tapsırma, o 70 tapsırma, sebette 4 sarı, yani 6 jasıl oram jip var. Әжей 5 жыпты алды. Олардың арасында ең болмағанда бір орам жасыл жып бола ма деп сұрап тұр. Ал енді оны қалай түсіндіреміз? 4 сары және 6 жасыл. Мен түстермен көрсетіп берейінші. Сары дегеніміз мына ғой. Міне сары. Сары жып. Қанша сары жып деп тұр? 1 2 3 4 sarı jip. Kaçça jasıl dep tur? Kaçça jasıl? 1 2 3 4 5 6. Yani 6 jasıl dep tur. Şimdi biz anıktığımız gerek bolgan bu yerde. Ajay 5 jip aldı. 5 oyun aldı. Kaysi bir oyun ekeni bilmeyimiz, bırak 5 tanasını aldı. 5 tane deyken, kaysaktan almak, mına o yeri koy. Mına 5, 5 oyun, mına yerde olu gerek bursa. Mına 4, mına 5. Onların arasında yeğen bulmağında bir oram jasıl. Yani 4 jip aldı. Onların arasında yeğen bulmağında bir oram jasıl jip bolu alan mı deyip dur. Yani bolu ala da okuşlar. Sebebi ol alan 4, 4 sarı bolsa biri точно yani anık jasıl bolat. Eng keminde biri jasıl bolat. Közün jumup turup ana 4-өүн алган кездерде, 5-өүн алган кездерде onun içinde 4-өү міндетті түрде сары болса, біреуі міндетті түрде жасыл болады. Себеп 4-тен кейін енді кезекке жасылға келеді ғой. Я болмаса оның 5-өүнің барлығы да жасыл болуы мүмкін. Бұл ықтималдыққа келеді, яғни ықтималдық деген сөз мына жерде анықтап отырғанымыз біз кемінде деген жағдайды қарастырып отырмыз. Демек, кемінде бұл жерде төртеуі өзі сары, яғни жасылдан басқа түсті қарастырамыз. Жасылдан басқа түсті қарастырып шығамыз. Жасылдан басқа қанша түс бар? Бір түс бар ол. Төрт тана сары бар. Осы сарының барлығын алған кезде, енді бесінші болу үшін бір жасыл алу керек. Кемінде бір жасыл алу керек. Демек, осы бір жасыл, кемінде бір жасыл шығады. Не айтып тұр ғой. Ең болмағанда бір орам жасыл жіп бола ма деп тұр. Болады оқушылар. Түсінікті ғой иә. Ол кішкене логикаға жақын есеп, негізгі логикалық есеп. Түсінікті болса бүгінгі сабағымыз осымен тәмам. Сау болыңыздар.